30 қыркүйекке арналған жұлдыз жорамал. Тоқта, егер таңертеңгі уақыттан бастап бойыңызда күмән мен қобалжу байқалса, өзіңізді сабырға шақырып, батыл позицияны ұстаныңыз. Бұл күні маңызды шешімдерге тоқталмағаныңыз жөн. Егер шешім қабылдау маңызды болса, 7 рет өлшеп 1 рет кесіңіз. Асығыстықтың қажеті жоқ. Үйіңіздегі жағдайларды жақсартуға тырысып көріңіз. Бұл көңіл күйіңізді біраз көтереді. Сонымен қатар, бір керемет ғажайыпты күтудің де еш қажеті жоқ. Тек болатын нәрсені байсалды қабылдай білсеңіз болғаны. Торпақ. Табанды болып тер төгуден қорықпайтын торпақтарды жұлдыздар бүгінгі күні ерекше қолдамақ. Бұл күнді аяқсыз қалған жұмыстарыңызды аяғына дейін жеткізуге арнаңыз. Дәл осы күні сіз сол жұмыстарыңыздың сапалы шешімін тауып, тіпті қаржы мәселелерінде оңтайлы шешесіз. Кешке қарай барлығын дұрыс жасадым ба деп өзіңізден сұрап көріңіз. Егер қателік кеткенін байқасаңыз, дереу сол мезетте түзетуге тырысыңыз. Сонда ғана өзіңізге толық көңіліңіз толады. Егіздер, бүгінгі күн орын алған барлық мәселелер мен қиындықтарды еңсеріп, алға сенімді әрекет ету үшін дұрыс қадамдар жасауға сіздің барлық мүмкіндігіңіз бар. Өмірге барынша шынайы көзбен қараңыз. Егіздер бүгінгі күні тек жеке өміріндегі мәселелерді ғана емес, тұрмыстық мәселелерді оңтайлы шешетін болады. Тек ақшаға қатысты шешімдерді жалғыз қабылдамаңыз. Бұндай жағдайда сізге сенімді кеңесші керек. Шаян, жауапкершіліктен қашпаңыз. Онсыз сіз ешқандай да сәттілікке жете алмайсыз. Өзіңізге жүктелген міндетті жоғары деңгейде орындап шығуға тырысқаныңыз жөн. Әріптестер мен серіктестер арасындағы қарым-қатынастарыңызды жақсартуға тырысыңыз. Сізге жаңа белестерді бағындыру үшін жаңаша ой, жаңаша көзқарас керек. Үйреншікті болып қалған кертартпа ойлардан арылуға тырысқаныңыз абзал. Бойыңыздағы күш-қабілеттеріңізді дұрыс қолдана білсеңіз, кез келген жаңа бастамаңызда жақсы олжаға кенелуге мүмкіндік болады. Арыстан. Таңғы уақыттан бастап жаныңыздағы адамдардың сізге көңілі толмайтындай болып көрінуі мүмкін. Шын мәнінде бұл тек қана сіздің ойыңыз. Сіз бүгінгі күні адамдардың сізге қалай қарайтынын емес, өз жұмысыңызды ойлауыңыз керек. Көптеген шаруаларыңыз сіздің белсенді еңбектенуіңізді талап етуде. Арыстандардың жаңа идеялар пайда болып, жақын арада жақсы материалдық база құруға мүмкіндігі болады. Бекеш, ойыңызды пайдасыз нәрселерге бөлмей, табыс табуға көмектесетін жұмыстарыңызды тоқтамай жасаңыз. Бұл орайда бойыңыздағы шығармашылық қабілетіңіз көмектеседі. Кейбір мейірімді бекештер ақшасының басына су құйып жіберуі мүмкін. Ақша жағына ұқыпты болуға кеңес береміз. Ал басқа салаларға келер болсақ, өзгелерді бақылауға тырыспағаныңыз жөн. Әркімнің өз жолы, өз таңдауы бар. Ешкімге жол сілтеп, өмірлік көзқарасын өзгертуге тырысудың еш қажеті жоқ. Таразы. Күздің басында басталған өзгерістерге тағы да жаңа, кішігірім өзгерістер қосылуы мүмкін. Егер де осындай өзгерістер өміріңізде орын алып жатса, еш қарсылық білдірмей, қорқынышқа, сенімсіздікке бой алдыра көрмеңіз. Бар болғаны, әрбір өзгерісті ойша саралап отырсаңыз, уайымдайтын дәнеңе жоқ екенін түсінесіз. Ал егер дәл осы күні көптен бері жоспарлап жүрген шаруаларыңызды қолға алып бастағыңыз келсе, оған бүгінгі күн өте қолайлы болмақ. Тек өз ақылыңыз бен біліміңізге ғана сүйену керектігін ұмытпаңыз. Саршаян. Ешкімге өкпелемеңіз, өткенге өкінбеңіз. Сізден кеткен адамдарды қайтарудың еш мәні жоқ. Саршаяндар сирек жағдайда ғана адамдарға бауыр басып қалады. Егер осындай жағдайда жүрсеңіз, өзіңізді қолға алып, өткеннің қателіктерін қайталамас үшін жаңа әдістермен әрекет ете біліңіз. Бұл күні достарыңыз немесе әріптестеріңізбен ренжісіп қалу ықтималдығы жоғары. Айтар сөзіңізді ойланып, жасар ісіңізді сабырлықпен жасаңыз. Кешкі уақытта сізге тыныштық керек.
Мерген, бұл күні рухани жағынан дамудың сәті түспек. Сонымен қатар үлкен көлемдегі ақша да түсуі ықтимал. Жұмысыңызда мәселелер туындамайды және жаңа мүмкіндіктерді сіз дер кезінде байқайсыз. Осы уақытқа дейін теккен төріңіздің адал жемісін көресіз. Осы күні жаңа шаруаларды қолға алып, бұл жұмыстардың да алдағы күндері осындай жақсы жемісті боларына күмәнданбаңыз. Тауешкі, бұл күні ұстамды болуыңыз керек. Егер қыз балыққа жол беріп қойсаңыз, жаңа мүмкіндіктер былай тұрсын, осыған дейін жасаған нәрселеріңізді бір сәтте-ақ бұзып алуыңыз мүмкін. Қателік жасағаныңызды байқасаңыз, дереу оны түзетуге тырысыңыз. Ештен кеш жақсы демекші, әлі де мүмкіндік бар. Қателік жасау ұят емес, оны байқап тұрып, түзетпеген ұят. Бүгінгі күні аталған кеңестерді қабылдай білсеңіз, кешкі уақытта өзіңіздің арқаңыздан тас түскендей барынша жеңілдеп қаласыз. Соқойғыш, сізге көп адамның назар ауы мүмкін. Сіздің қалай жұмыс жасайтыныңыз, тіпті қалай әрекет етесіз, барлығы да айналаңыздағы адамдардың жіті назарында болмақ. Сол себепті өзіңізді барынша шынайы әрі бұрынғысынша жігерлетіп көрсетуге тырысыңыз. Алайда ешкімге еш нәрсені дәлелдеуге тырыспаңыз. Әріптестеріңіз немесе достарыңыз бір сұрақты талқылап, оның соңы сөзге келіп қалу немесе сөз таласында жағымсыз жағдайға ұласуы мүмкін. Әркімнің өз ойы, пікірі бар, осыны естен шығармаңыз. Ал оны өзгертуге тырысу аспанның түсін өзгертумен бірдей мүмкін емес дүние. Балықтар да жасаған еңбегіне сай сыйақы алады. Оның үстіне балықтарды бүгінгі күні жасап жатқан жұмыстары ерекше қызықтырып, жаңа ізденістерге талпынуға тырысады. Белсенді жұмыс жасауыңыз сіз күткеннен де үлкен нәтижелер әкеледі. Егер ойыңызды бос нәрселерге аудармай, жұмысыңызға ден қоя білсеңіз, алдағы күндерге уайымдамасаңыз да болады. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.